Өскелең ұрпақтың тәрбиесі бүгінгі күннің өзекті мәселесіне айналып отыр. Басқосуда қоғамдағы мұғалімдердің беделі, бала тәрбиесінде ата-ананың рөлі, ұлттық құндылықтардан алыстамау тақырыптары да терең сөз етілді. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында білімді ұрпақ кемел келешекпен жарқын болашаққа жол ашатындығын атап көрсетті. Бұл жобаны жүзеге асыруда ардагерлер кеңесі мен білім мекемелері бірқатар шара атқарған. Ұстаздар мен ата-аналардың арасында қатынас қалай болу керек? Ардагерлер не жұмыс істеу керек бұл жағдайда деген көрдіңіз бе? Осындай мәселен бәр пікірлесіп отырып, біз бүгін елбасының біздің басымыз алдымызға қойған, сіздердің алдарыңызға қойған ұрпақ тәрбиесіне. Бұл бүгінгі болып отқан жаңалық емес ағайындар. Бүгінде Қазақстан білім беру саласына қаржы бөлуден көшбасшы елдер қатарында. Қаржы негізінен ұстаздардың біліктілігін арттыру мақсатында іске асатын жобаларға бөлінеді. Дегенмен бала тәрбиесіндегі жауапкершілік тек ұстаздың мойнына артылмау керек. Білім беру саласының мамандары жасөспірімге қатысты орын алған әрбір келеңсіз оқиғаны назардан тыс қалдырмай, дер кезінде сол баламен және оның отбасымен жұмыс жасау керек дейді. Жалпы бала тәрбиесінде ата-ананың отбасындағы тәрбиенің рөлі өте маңызды. Демек, бала тәрбиесі тек ұстаздардың меншігіндегі жауапкершілік емес, бұл ата-ана, отбасындағы әже-ата, жалпы отбасымен мектеп, қоғам болып бірлесіп атқарылатын жұмыс болғандықтан, бұл мәселеге жаңағыдай бей-жай қарамастан, әрбір қалыптасып келе жатқан, жетіліп келе жатқан жас жеткіншекке оның сапалы, азамат, саналы тұлға болып қалыптасуына әрбір азамат өзінің рөлін, өзінің жауапкершілігін терең сезіну керек деп ойлаймын. Жиынға қатысушылар мұндай пікір алмасу алаңдарының аса қажет екендігін айтып тарқасты. Азиза Мадияр, Антон Семенов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.